Құрметті оқырмандар, Тараз қаласының көшелері бойынша бір көше, бір тарих атты бейнегалереяны назарларыңызға ұсынамыз. Сәду Шәкіров 1922 жылдың 21 қазанында Талас ауданында дүниеге келген. Кеңес одағының батыры әскерге шақырылғанға дейін 9 класты бітірген. Шәкіровтің өмірбаян беттеріне назар аударсақ, Әулие-Ата уезі Ойық ауылы Кеңес колхозында қарапайым еңбекші шаруа отбасында дүниеге келген. Әкесі Шәкір Таутыбиев, анасы Анимпа Бимуратова қарапайым өмір сүрді. Колхоз мүшелері болды. Еңбектері еленіп көп құрметке бөленді. Сәду Шәкіров Қызыл армия қатарына 1942 жылдың ақпан айында алынып, содан 1946 жылдың маусым айында елге оралады. Талас ауданының Ақкөл селосында колхозшы болып еңбек етеді. Адал еңбек абырой биігіне көтерді. Осы орайда еске алсақ, Кеңестер одағы атты ортақ оданды қорғау ісінде ел жерге адалдық танытып, басын қатерге тіккен бүтін болмыс пен ерен ерлік иесі, елшіл де қоғамшыл, өжет те өршіл рухтың өшпес өнегесін, ұлағатты үлгісін көрсеткен, Днепрден өту кезінде биікке алдымен көтеріліп, ту тіккен Сәду Шәкіров еді. Сәду Шәкіров елге оралған соң әртүрлі қызметтер атқарды. Алғашқыда Ақөзек ауылдық кеңесінде атқару комитетінің төрағасы, аудандық әлеуметтік қорғау бөлімінің меңгерушісі болды. 2 жылдық партия мектебін бітірді. Содан кейін Талас аудандық атқару комитетінде орынбасар, ауыл шаруашылық бөлімінде нұсқаушы қызметтерін абыроймен атқарды.